Арқалық қаласында су тасқыны салдарынан баспанасыз қалған 27 отбасы пәтер алды. Облыс көлеміндегі су басқан 823 үй зерттеліп, оның 500-ден астамын қайта қалыпқа келтіруге болатыны анықталды. Шығын толық есептелген соң жөндеуге қажетті қаражат беріледі, мал шығыны да өтеле бастады. Қазіргі кезде 528 түліктің өтемақысы төленді. Аймақта арнайы комиссиямен қатар қоғамдық штаб құрылды. Жергілікті билік тиісті шараларды қабылдап жатыр. Қостанай облысы бойынша барлығы 938 шығын болған малдың құжаттары дайындалып, бағалаушы мекемеге өткізілді. Осы уақытқа дейін біздің аудандық ветеринар қызметтер жаңа шығын болған малдардың есептерін алды. Кімнің малы суға ағып кетті, кімнің малының өлексесі бар, кімнің малы ИСЖ базасында тіркелген, кімдікі тіркелмеген. Бұл бүгінгі таңда біздің қолымызда бар ақпарат. Сондықтан сол қолымыздағы ақпарат бойынша жұмыстар жүргізілуде.